монголиялық жабызма отқылымен бірге белдесетін біздің Қазақстан атынан шығатын Гүлжан Исанова. Ендеше Гүлжан Исановаға барынша жеңіс тілейтін боламыз. Және бас бапкер әйелдерді құрамасын басқаратын бас бапкер Жәкен Саламатовта осы 48 келіде жалғыз Александр Падриядованы апарса, одан кейін осы 78 келіден жоғары салмақта Гүлжан Исанованы жалғыздан жіберген болатын. Қалған салмақтарда бізден 2-1 спортшы барды. Ал парадокс не екендігін айта кететін болсақ, бұл жерде қандай парадокс бар екен? Осы бір салмақ бойынша жалғыз аттанған Александр Падриядова мен Гүлжан Исанова екеуі бірдей финалға шығып отыр. Ал әр салмақ бойынша аттанған қос бірдей спортшылар қолауыл жүлде үшін ғана тартысты. Міне сонымен Гүлжан Исанованың алғаш міне Вадзари міне жазылды. Исановаға жартылай жеңіс. Міне бұл қазір ипон берілуде әбден мүмкін. Бір юко тағы да қосылды. Әрине Гүлжан Исанова егер дәл осылай ұстап тұрса, міне ипон сонымен жазылды. Таза жеңіс. Ендеше барлық қазақстандық жанкүйерлерді Гүлжан Исанованың алғашқы алтынымен құттықтаймыз. Ендеше осы Ташкентте өткен гран-при турнирінде осымен алтыншы ел алтын алып отыр. Оның қазақстандық Гүлжан Исанова алтыншы елге алтын әперген. Жарайсың Гүлжан Исанова, саған алдағы уақытта да тек жеңістер тілейміз, жетістіктер тілейміз. Осы 78 келіде жоғарыда бізде Гүлжан Исановамен бірге әлемді рейтингте 67-ші орында тұрған Зарина Абдырасулова да бар болған. Бірақ осы Гүлжан Исанова жалғыз өзі барып, жалғыздың үні шықпас деген жағдайды мүлдем жоққа шығарды. Ол бір өзі барып, жалғыз өзі алтынға қол жеткізді. Жарайсың Гүлжан. Ендеше келесі кезекте біз 100 келі салмақ дәрежесіндегі спортшыларды марапаттау рәсімі. Любителей дзюдо. Церемония награждения женщин на весовой категории свыше 78 килограмм. И здесь на высшую ступень пьедестала почета поднимется представительница Казахстана Гүлжан Исанова. Сейчас мы видим, как награждает ее соперницу по финалу соревнований. Явзмая Отху, судейская из Монголии, ну и Гүлжан Исанова. Именно она становится победительницей этапа мирового гран-при в Ташкенте весовой категории свыше 78 килограмм. Сонымен 78 келіден жоғары салмақтағы әйелдерді салтанат түрде марапаттау рәсімі басталды. Осымен қазір финалда жеңіске жеткен біздің Гүлжан Исанова болатын. Ол Явзма Отхуды жеңген болатын, яғни монголиялық дзюдошы қызды айқын басымдықпен жеңіп, міне бірінші юко, сосын Вадзари және ипон өзіне жазып алып. Міне Гүлжан Исанова, назарларыңызда қазір Қазақстан елінің, яғни біздің ресми әнұранымыз орындалатын болады. Сонымен Гүлжан Исановаға біз тек қана болашақта да осы жүлдесі осы турнирде ғана шектелмей, болашақта да көп жетістіктерге жетіп, биікті бағындыруын тілейміз. Әрине біздің
көңілімізді шалқытып, мерейімізді одан самайын үстем етті Гүлжан Исанова. Бұл Ташкенттегі өтіп жатқан дзюдодан гран-при турнир.